Бұған дейін Орынборға барып, немесе ресейлік дәрігерлер Ақтөбеге келгенде қабылдауына арнайы жазылып ем қабылдайтын ақтөбеліктер келер жылдан бастап жергілікті аққалаттыларға емделе алады. Жақында дару оңалту орталығы жанынан дару жарығы офтальмологиялық орталығының құрылысы басталды. Жоба құны 3 миллиард теңге. Қазір орталықтың іргетасы қаланып, қабырғасы тұрғызылып жатыр. Нысанның жұмысымен облыс әкімі Бердібек Сапарбаев, академик Жақсылық Досқалиев пен денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігінің жауапты хатшысы Аида Құрманғалиева танысты. Бұл орталық 60 кереуетті, емхана күніне 500 адамды қабылдай алады. Барлығы 150-ден астам адам жұмыс істейтін болады. Бұл бүкіл Батыс Қазақстанның біздің жерлестерімізге салынып жатқан нысан үлкен. Осы заманауи құрал жабдықтармен орналасады, жабдықталады бәрі. Осы қазір келесі жылда сентябрь-октябрь айында бітіреді деп сенімдеміз. Бүкіл Еуропадан келетін құрал жабдықтар, бүкіл Еуропадан келетін профессорлармен бірге мастер-класс ретінде офтальмологиялық өзіміз службамыз болады деп сонда сенім білдіреміз. Сонымен қатар бұл жерде аллергиялық орталық та салынады. Бұл келер жылдың жұмысы. Медициналық кластер аясында салынып жатқан кешенді емдеу орталықтар үшін жатақхана қажет. Бұл ұсынысты өңір басшысы Бердібек Сапарбаев, министрлік өкілі Аида Құрманғалиеваға жеткізді. Мұнан кейін халықаралық форумға қатысушылар мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында құрылысы жүріп жатқан жедел жәрдем бекетіне барды. Қазір су жаңа 14 көлік келіп тұр. Құжаттары рәсімделген соң қаладағы жедел жәрдем бекеттеріне пайдалануға беріледі. Жедел жәрдем бекетін түрік инвесторлары салып жатыр. Мұнда тікұшақ қонатын алаң, автотұрақтар да болады. Дәрігерлердің тынығу орны мен арнайы ақпарат қабылдау бөлмелері қарастырылған. Есеп бойынша жедел жәрдем бригадасы жылына 150 мың шақыртуға барады. Соңғы технологиямен жабдықталған 35 көлік әкелініп, шақыртуға бару уақыты 10-15 минутқа дейін қысқарады. Келісім бойынша биыл гараж бен кол орталықтың құрылысы аяқталады, ал келер жылы толықтай іске қосылады. Алтынай Сағындық, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.